Сәлем достар, мен фарштан тез дайын болатын тағам жасайтын боламын. Өте дәмді, өте тез дайын болатын тағам түрін сіздерге көрсететін боламын. Оған картоп керек, сосын жуа керек, бұрыштар керек, бұрыштың 2 түрі керек, сосын жұмыртқа, тұз, фарш керек, сосын көк жуа немесе укроп қосылады іштеріне. Ал бастаймыз достар. Бірінші картопымызды алып, дөңгелектеп турап аламыз, жұқалап тураймыз. Картопымызды дайындап кесіп алдық, дөңгелектеп. Енді осындай ыдысымызға сұйық майымызды құйып, аздап тегістеп жағып шығамыз да. Картоптарымызды тегістеп ішіне салып дайындаймыз. Картошкамызды салып шықтық, тегістеп, оның үстіне фаршымызды салып, тегістеп, осылай тегістеп фаршымызды салдық. Енді үстіне аздап тұзымызды себеміз. Дәміне қарай тұзымызды сеуіп салып, қызыл бұрышымызды да аздап сеуіп шығамыз үстіне. Өздеріңіз білесіздер, қандай дәмдеуіш салсаңыздар да, әркім өзінің қалауымен. Аздап қара бұрышымызды да себеміз. Туралған жуамызды саламыз үстіне. Үстіне жуамызды да салып шықтық фарштың үстіне. Енді тегістеп қалған картопымызды да үстіне текшелеп қойып шығамыз. Енді манағы қалған картопымызды қойып шықтық қой, үстіне құттай аздап тұзымызды сеуіп жібереміз де духовкаға 15 минутқа қойып шығамыз. Қызып тұрған духовкаға 15 минутқа қойып аламыз. Енді сырымызды теркінің үлкен жағынан өткізіп дайындап аламыз. Үш жұмыртқамызды жарып салып, аздап тұзымызды саламыз. Аздап қара бұрыш салып жібереміз. Бір стақан сүтімізді құямыз. бәрін
әбден араластырып теркіден өткізген ірімшігімізді де саламыз. Бәрін әбден араластырамыз. Енді пісіп отырған емізді шығарып алып, үстіне мына дайын болған емізді құямыз да бәрін. Қайтадан 15 минутқа духовкаға салып аламыз. Не достар, осындай болып піседі. Өте дәмді, өте тез дайын болатын, фарштан жасалынатын өте дәмді тағамның түрі. Дайындап жасап көріңіздер. Біз азғантай адамға ғана жасадым. Протеинге жасауға болады кішкене құрамын көбірек қылып. Ал бізге ас болсын. Келесі кездескенше достар, маған лайк басып, комментария жазып, подписаться етіп қойыңыздар.